İmanın rükünlerinin içindeki en alğaşqısı bu Allah'a iman keltiru. Allah'tın adımen ant edim. Bu ayıp. Eğer bireu sizden kelip sorasa, siz bilim talap etüsüz. Men Allah'a qalay iman keltirem dese, dep sorasa, siz bilmeyim deseniz. Sen en az degende осы иманның алты тірегіне Аллахқа деген иман. Басқа да 5 тірегіне қысқа болса да түсіндірме жасауды білуің керек. Міндетті түрде. Сен мумин болуды қалайсың ба? Мумин атануды қалайсың ба? Қалайша сен мумин болмақсың, егер сен иманның тіректері не екендігін, және иманды қалайша іске асыруды білмесең, қалайша мумин болмақсың? İmanındı rastau üçün sen osını mіндетті түрде білуің керек. İmanның demek birinci тірегі Allah'a iman келтіру. Allah'a деген iman өзіне 4 нәрсені құрайды. Бұл Allah'tың Раббылығына iman келтіру. Ол жаратушы Раббы. Бүкіл әлемнің жаратушысы, басқарушысы. Екіншісі, ол ғана оған құлшылық етуге лайықты шынайы құдай. Басқа құлшылыққа лайықты шынайы құдайлар жоқ. Үшіншісі, оның өзін атаған, және пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассалам оны атаған және сипаттаған, оның есімдерімен сипаттарына иман келтіру. Және төртіншісі, бұл Аллахтың бар екендігіне иман келтіру. Өйткені Аллахтың бар екендігін жоққа шығаратын қауым да бар. Аллахтың бар екендігіне дәлелдер қандай? Allah'tın var ekendigine delildir öte köp. Olar sansız. Sol delildirдің barlığın түгел 4 delilдің işine біріктіруге болады. Солардың birincisi ақыл. Кез келген ақыл парасаты бар адам, ақылы түзу адам, осы жаратылыстың барлығына қарап, және осы жаратылыстың жаратушысы бар екендігін мойындамауы мүмкін емес. Өйткені жаратылыстардың бар болуы міндетті түрде сол жаратылыстардың жаратушысы болуын меңзейді. Аса жоғары Аллах өзінің қасиетті кітабында «Әм хулиқу мин ғайри шайин әм хумул халиқун» дейді. Немесе олар еш нәрсесіз өздерінен өздері жаратылды ма, немесе олардың өздері жаратушы ма деп айтады. Аллахтың бар екендігіне нұсқайтын екінші дәлел бұл сезім. Мысалы адам қатты ауыртпалықта, басына түскен үлкен бір қайғыда бола тұра, қолдарын Аллахқа жоғарға көтеріп, Аллахтан дұға етіп сұраса, осы ауыртпалықтан, осы уайым қайғыдан, мұңнан мені құтқар десе, және Алла Тағала соны дұғасын қабыл етіп, содан оны құтқарады. Яғни бұны адам өз көзімен көреді. Яғни өзінің сезім мүшесімен сезеді Аллахтың бар екендігін. Бірде пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассалам өзінің мінберінде тұрып, Аллахқа жаңбыр сұрап дұға етті. Сөгезде, төбеде, аспанда бірде-бір бұлт жоқ еді. Ол әлі де болса мінберден түсіп үлгірмеді, оның сақалдары жауған жаңбырдан суланып кетті. Міне осы көзбен көретін, яғни сезетін, сезім мүшелерімен сезетін дәлел. Сахабалар осының бәрін өз көздерімен көрді. Үңгірге таспен қамалып қалған 3 адамның вақиғасы. Олардың үшеуі де өздерінің істеген амалдарын айтып Аллахқа дұға етті. Біріншісі дұға етті, тас ашылды. Екіншісі дұға етті, тас тағы да кішкене ашылды. Үшіншісі дұға еткен кезде тас үңгірге кірісті, түгелмен ашты. Олар шықты. Көздермен көрді бұлар. Міне осы сезім мүшелерімен көрінетін дәлелдер. Үшіншісі бұл адамның тума болмысы, фитрасы. Бұл өте маңызды. Өйткені кез келген адам өзінің тума болмысында мұсылман бопты болады. Және оның ата-анасы сосын оны не яхуди, ne Hristiyanitede, ne Majusiyetede. Мысалы, оған ата-анасы Голландия тілінің үйретумен осын іске асырады. Қалайша? Өйткені ол оны Голландия тіліне үйретіп, араб тілінен махрум қылса, ол оны осы яхуди болуға, насрани болуға, мәжуси болуға апаратын жолға өзі салып жатыр. Өйткені ол фитраға қарсы жұмыс істеп жатыр. Бұл жерде мен Голландия тілін үйренудің қажеті жоқ деп айтып тұрған жоқпын. Жоқ, Голландия тілін үйренсін, бірақ міндетті түрде араб тілін баласына үйрету керек. Ол араб тілі арқылы Әл-Фатиханы оқу керек, Құранды оқу керек. Араб тілі шариғи білімге деген кілт. Онсыз ол қалайша өзінің дінін таниды? Сені балаларыңа араб тілін үйретуден кім тосып жатыр? Не тосып жатыр? Кім кедергі болып жатыр? Аллахтың атымен ант етем. Бұл саған тосқауыл болып жатқан шайтан. Ал төртіншісі бұл Аллахқа, Аллахтың бар екендігіне дәлел болып табылатын бұл Аллахтың шариғаты. Яғни Құран мен сүннетте келген шариғаттың мәтіндері. Ибн Қайым, Аллах оны рахымына бөлесін, Таухид туралы, бір құдайшылық туралы айтылмайтын бірде бір аят жоқ деп айтқан. Әрі, Аллахтың бар екендігіне нұсқайтын, Аллахтың құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігіне нұсқайтын аяттар мен хадистер өте көп. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі.